Биыл отандық медицина мен ғылым саласының көрнекті өкілі, медицина ғылымдарының докторы, академик Төрекелді Шарманұлы Шармановтың туғанына 95 жыл. Ол Қазақстанда тамақтану ғылымының негізін қалаушы, клиникалық және профилактикалық медицина салаларында іргелі зерттеулер жүргізген ірі ғалым. Шармановтың жетекшілігімен қазақ халқының дәстүрлі тағам үлгілері мен олардың физиологиялық құндылығы алғаш рет ғылыми тұрғыда зерттелді. Ол халықаралық стандарттарға сай ұлттық тағамтану саясатын қалыптастырды. Мен негізгі мақсатым халыққа қойған. Халыққа саламатты тағамның түрлерін жасау. Жұрттың бәрі айтады саламатты тағам деп, мынау қазақтың құрт, ірімшік, жент, тардан жасалған шөп, соның барлығы да саламатты тағамның несіне жатқызады. Bir жағы дұрыс, bir жағы оның дұрыс емес жерлері бар.